Достар сәлем, бүгінгі видеода шолу болмайды. Оның орнына осы уақытқа дейін кім менімен болды, кім менің видеоларымды көрді және болашақта менімен бірге тағы да болады деп үміттемін. Сол үшін сіздерге 5 сыйлық дайындап қойдым. Міне 5 сыйлық қазір сіздерге ашып, көрсетіп және кім ұтады соларға бере саламын. Сыйлықтар жаман емес, бірге көрейік. Ал кеттік. Мынау кепка, жай ғана кепка, бірақ басқа айырмашылық бар. Бұда жазу бар. Мұнда неше түрлі жазу қосып, прикол ретінде немесе түнде мұнда жазу болады. Сол жазуға өзің атын жазасың ба, өзің фирманың атын жазасың ба, жалпы өзің фантазияң келгенше қоюға болады. Сөйтіп сондай әдемі бейсболка. Биыл, яғни 2022 жылы көптеген шолулар менің видеоларымда болды. Соның ішінде ең көп видео қаралым жиналған ол Oppo Reno 7. Жалпы әдемі, өзгеше, заманауи смартфон болған. Кімге ұнады, немесе кім сатып алды, комментарийге жазыңдар. Маған өте қуанышты болады. Мен өзім сол кезде iPhone-нан Oppo Reno 7-ге ауыстым. 2 ай қолдандым, барлық жағынан ұнады. Бағасынан бастап түріне дейін. Жұрттар көрсе, вау деп айтатын смартфон болатын. Алғашқы микроскопы бар смартфон. Артында былғармен қапталған. Және оған қоса әлемге әйгілі әншіміз Димаш Құдайберген оған бренд амбассадор болды. Көрмегендер болса, мына жерде сілтемесі болады. Видеоны қараңдар. Ал келесі сыйлықты көрейік. Бірге ашайық. Қандай екен? Мен өзім қай қапта қандай сыйлық екен? Өзім білмей кетемін. Мынау. Мынау Huawei-дің Bluetooth колонкасы. Суға шыдамды, дауыс қатты шығатын, өте сапалы. Енді Huawei деген бренд қой. Сол сіздерге осындай Bluetooth колонка сыйлап жатыр. Жақында Huawei Mate 50 Pro смартфонына шолу түсірдім. Оны лақтырдым, оны суға түсірдім, оны неше түрлі краш-тесттен өткіздім. Айтпақшы бірінші рет құлаттым. Сынам екен деген оймен тексердім. Көрмесеңдер, мына жерде сілтемесі болады, сол видеоны қарап шығыңдар. Жалпы Huawei Honor смартфондары бұрын бір болған. Кейін Huawei компаниясы ақш-пен ұрысып қалып, Huawei смартфондарынан Google сервистерін алып тастады. Бір өкініштісі, Huawei Америка Құрама Штаттарымен ұрысып қалды да, Huawei смартфондарынан Google сервистерін алып тастады. Бірақ мен әр видеода айтамын, қалай оны орнатуға болады. Яғни Google жоқ деп, YouTube жоқ деп айтатындарға қалай сол YouTube'ты қоюға болатынын көрсетемін әр видеода. Көріңдер. Келесі ойыншықты көрейік. Ол үлкеннен бастайық, өйткені кішкентайлар ол кішкентай деп ойлайтын шығарсыздар. Үлкен болғандықтан бағалы деп ойлайтын шығарсыздар, бірақ шын мәнісінде ондай емес. Бәрінің бағалары ұқсас. Бәрінің бағалары ұқсас, бірақ арасында біреу бар. Оны мен соңына дейін қалдырдым. Қазір айтам не үшін екенін. Оппа! Мұны қандай ойыншық сендерге? Қандай гаджет қарасаңдаршы? Мә! Sony'ның құлаққабы. Ол проводпен 3.5 мили джек керек. 3.5 мили джекпен қосылады. Sony. Бұл Sony, бірақ келесі тақырып Xiaomi туралы айтқым келеді. Xiaomi өзі көп жұмыс істейтін компания деп айтса болады. Өйткені Huawei, Oppo жылына бір смартфон шығарса, Xiaomi жылына 3 смартфон шығарады. Мықты, Мысал ретінде жақында Redmi Note 12 сериясы шығып еді. 2 айдан соң Xiaomi 13 және Xiaomi 13 Pro кішірек, қолға ыңғайлы, күші көп смартфон шықты. Сілтемесі мына жерден көре аласыздар. Көріңдер, көрмегендер. Айтпақшы соңғы видеолардың бірінде Honor 70 деген смартфон туралы айтылды. Өте әдемі смартфон. Биыл олар X8 және X9 смартфондармен шықты. Олар қолжетімді бағамен шықты. Ал мынау Honor 70 қымбатырақ, бірақ әдемі, мықты смартфон. Бұл смартфон менде
бір айдан асты. Бұл менде бір ай болса, мен бір ай смартфонмен ойын ойнаған шығармын. Соншалықты жақсы смартфон. Енді ойын ойнаған үшін біраз шолулар, біраз видеолар шықпай қалды. Және мен көп ойын ойнаған үшін мен әйелім өзі танымай қалды мені. Өзгеріп кетті мен смартфонмен. Бұл смартфон туралы шолу көргіңіз келсе, видео мына жерде. Ары қарай кеттік. Сіздердің сыйлықтарыңыз туралы көрейік не екен. Мынау не? О, ауыр екен, қара. Кішкентай болса да, мынау ауыр. Қазір көрсетейін. Қай жерден ашады мына? Қайшы керек сияқты ғой. Міне осындай Powerbank. Powerbank менің ойымша бәріне керек. Ол болсын, қыз болсын, үлкен болсын, кішкентай болсын, Powerbank бәріне керек. Мына жерде I love Kazakhstan деген жазуы бар. 5000 мА сағат. Бұл жақсы кішкентай, бұның жақсы I love Kazakhstan деген жазуы бар. Бұның жақсы өзінің ішінде кабелі бар, яғни смартфонға қосуға болатын. Керемет пайдалы зат. Бұл сендердікі керек болса, алыңдар. Келесі бренд айтып келгені, биыл Samsung көп смартфондарын шығарды. Samsung смартфондарына шолу болды. A53, A73 смартфонына шолу болды. Одан кейінгі S22, S22 Plus, S22 Ultra смартфондарына да шолу болды. Негізі Samsungқа жарнама керек емес, бірақ сонда да айтқым келді. Олардың биыл жақсы жұмыс істегені туралы айтқым келді. Және сол S22, S22 Plus, S22 Ultraдан өзгеше дизайны керемет Z Flip кішкентай смартфон және Fold 4 үлкен бүйтіп ашылатын смартфондар туралы шолу болды. Кім көрмеді, мына сілтеме арқылы көрсеңіз болады. Келесі S23 жақында болатын сияқты. Көрсек, бірге көреміз. Қазақ тілінде бірінші қай жерден біле аласыздар? Қазақ тілінде осы каналдан көресіздер. Және соңғы гаджет, мен бұны соңына қалдырдым, өйткені бұл қымбат басқалардан қараған кезде. Так, ашып берейін, көрсетейін, сосын айтамын, Қалай қаптап тастадың, ана? Мен тырнағым жаман алатын. Жырту оңай ғой, жасаудан көрі. Сағат Huawei Band 6. Өте жақсы сағат. Бұлардан қарағанда қымбат сағат. Бұның бағасы 25-30 мың теңгедей тұрады. Енді бұл сағатты алу оңай емес. Қараңыздар. Мына видео 10 мың просмотрдан асса, мына сағатты ойнатамын. Әңгіме жоқ, ойнатамын. 10 мың просмотр асу керек 10 күнде. Қиындау, Жоқ, 10 мың деген көп шығар. 5 мың. Егер бұл видео 5 мыңнан асса, мына сағатты беруге дайынмын. Егер 5 мыңнан аспаса, дайын емеспін. Өйткені енді сіздер еңбек етпесеңіздер, мен де қымбат заттарды бергім келмейді. Бірақ қараңыздар, бұрыннан көп уақыт айтып жүрмін, егер менің YouTube каналымда 100 мың просмотрдан асса, смартфон ойната бастаймын. Бұл кезде уже басқа әңгіме болады. Сол үшін қараңыздар, 5 мың просмотрдан асу керек, мына сағатты ойнатамын. 100 мың подписчиктен асса, смартфон ойнай бастаймын. Сол үшін сендерден әрекет керек, яғни еңбектерің керек. Еңбектеңдер, сол кезде менің YouTube каналымнан ойыншықтар бағалы болады. Сол мен айтқан сөзімде тұрамын. Сонымен қорытындылайтын болсақ, бұл гаджеттер сіздерге. Яғни конкурсқа қатысу шарттары оп-оңай. Тіркелу керек каналға, коммент жазу керек. Коммент жазу білесіңдер, мысалы, наушник керек болса, жазасыңдар. Наушник Sony деп жазасыңдар. Егер ол жоқ болса, үтір арқылы, мысалы, Bluetooth колонка деп жазасыңдар. Үтір арқылы бөлек жаза бермеңдер. Көп жазбаңдар, Құдай үшін. Өйткені бұл видеоны бүлдіресіңдер. Каналға тіркелу керек, коммент жазу керек, досыңа жіберу керек. Болды. Қиын шарт ештеңе жоқ. Лайк басаса қиын болмаса. Сонымен шарттары оп-оңай. Қаңтардың 10-ында егер комментте жазсаңдар, жаңағыдай 15-не ауыстырайық, 20-сына ауыстырайық десеңдер, бәрің сол шартты қабылдасаңдар, ауыстыра саламын. Қиын емес.
бірақ қазір айтам. Жоқ, шынында 15-іне дейікші. Қаңтардың 15-інде бұл сыйлықтар сіздерге барады. Ол үшін мен Инстаграмға тіркелдіңдер. Сол кезде тікелей эфир болады. Сағат 8-де. 15 күні сағат 8-де мен Инстаграмда онлайн болсаңдар, мыналардың біреуін ұтасыңдар. Оп-оңай. YouTube каналға тіркелу керек, коммент жазу керек, досыңа жіберу керек. Және қиын болмаса лайк бас. Болды, мыналардың бәрі сендерге. Сау бол. Келе жатқан жаңа жылдарыңыз.